14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, ардақты қазақ елі, армысыздар, қадірменді көрермен. Назарларыңызда Емен жарқын бағдарламасы. Бүгін студиямызда қонақта белгілі журналист-публицист Сәкен Сыбанбай мырза. Сәке, арнамызға қош келдіңіз. Енді азаматтың өмірден алар еншісі, жалпы шығар биігі оның енді сол ұшқан ұясында көрген өнегесіне байланысты. Жалпы ауылдан алған тәрбие, сол адамның өсіп өнген ортасы оның бір іргетасы іспетті ғой енді. Жалпы азаматтың. Сіз өскен орта қандай еді енді? Мен оңтүстік Қазақстан облысы Мақтарал ауданында туып өстім. Енді қазіргі қоғаммен салыстырғанда менің балалық шағымдағы қоғам сәл басқашалау болды. Ол кезде бізді сәл басын қырап тәрбиеледі ме деп ойлаймын. Үйтпе, бүйтпе, үлкенменен дұрыстап сөйлес, қарсы келме деген секілді. Енді ол жаман тәрбие, жаман мінез деп ойламаймын. Өйткені оның өзі бір бізде айтылатын әлгі қазақы ұлттық тәрбиенің бір қайнар бастауы деп ойлаймын. Бізді енді үлкендер солай тәрбиеледі. Мен мектепте оқыған жылдары, 70-80 жылдар ғой, ол кезде біздің ұстаздарымыз, мұғалімдеріміздің өзі де сондай талап қойғыш еді деп ойлаймын. Бүгінгі мен салыстырғанда уақытпенен ол кезде көшеде мұғалімдерді жолығып қалғанда қазіргідей қағып соғып емес, кәдімгідей шетке шығып ығып тұратынбыз. Ол кісі кәдімгідей бізбен бірге дүкенге қатар барып қалса, ол кісі дүкеннен затын алып шығып кеткенше біз кірмей тұратынбыз деген секілді. Бір ізет болды ма, құрмет болды ма, ол да жаңағы біздің үлкендеріміздің айтқан ақылы, берген кеңесінің әсері шығар деп ойлаймын да. Солай қалыптастық, солай өстік. Қалалық болғанымызға да мінекей 30 жылға жақындап қалыпты. Бірақ сол ауылдық психология, ауылдағы адамдарға тән бір мінез әл бойымыздан кетпеген секілді. Кезінде мына Алдан Айымбетов ағамыз айтып еді, бір сөзі есіме түсіп отыр, осы жаңа сіздің сөзіңізден кейін. Менің бойымнан егер қазақтықтың жаңағы ауылдықтың да бір иісі сезіліп тұратын болса, онда мен оны үлкен мақтан тұтамын өзіме деп. Енді сіздің өзіңіздің тілге деген, мына сөз өнеріне деген, сөз әлеміне деген жақындығыңыздың төркінін қайдан іздесек болады? Менің әкем Әбдіғапар деген кісі келесі жылы 80-ге толады. Ол кісі мамандығы бухгалтер, өмір бақи сол кезіндегі колхоз совхоздарда бухгалтер болып қызмет істеді. Бірақ өзі кітапқа, газет журналға қатты қызыққан адам. Мен есімде бала кезден Мәскеуде шығатын «Аргументы, факты, известия» дегеннен бастап өзіміздің республикамызда шығатын қазақ әдебиеті, Лениншіл жас, ол кездегі атауы, Жұлдыз журналдары, Жалын журналдары үнемі үзбей келіп тұратын. Басқаларды қайдам, біздің үйге сол күнгі газет келмей қалса үлкен ұрыс шығатын. Оны біздің ауылдың пошташылары жақсы білетін, сондықтан басқа үйге апармаса да біздің дер кезінде әкеп беруге тырысатын. Енді ол әкемізді оқып болғаннан кейін біз жаңа 10 баламыз дедім, енді бәріміз бірдей үйтіп қызығып оқи қоймаған шығармыз, бірақ менде бір қызығушылық болды, ұмтылыс, талпыныс болды. Ол кезде енді орысшаға онша өрім жете бермейді, бірақ қазақша газет журналдарды оқып содан кейін өзім жазыла бастап, «Қазақстан пионері» дейміз, қазір «Ұлан газеті», «Ақжүкен», ол кезде «Пионер» журналы, соларға өзім жазыла бастадым. Сосын ол кезде кітап жинау бір сән болды ма, жалпы бір үрдіс болды ма? Үрдіс болды ғой. Енді кез келген үйдің кітап сөресі толып тұратын. Сол секілді біздің әкемізде көп кітап жинады. Оның қазақшасын бір бөлек сөреге, орысшасын бір бөлек сөреге жинап қойып жатады. Оның ішінде негізінде көркем әдебиет болды, бірақ арасында тарихи ғылыми әдебиеттер де болды. Бір жағы сол өзімнің де қызығушылығым оянды ма, сол кітаптарды біртіндеп алып оқи бастадым. Оның ішінде енді сол кездегі өзімнің өрім санам жете бермесе де бір етерек алып оқып ұғынбай түсінбей қалғандарым болған шығар, бірақ кейін оны қайталап оқыдым есейгеннен кейін.
жалпы сөз өнеріне, жазуға деген бір қызығушылық сол кезде пайда болды. Қазір ойлап отырсам, соның бәрі жан-жағыңа мән беріп қарап, бір оқиғаларға сараптап, немесе бір ойларды түйіп қоюға бір баспалдақ алғышарт болған секілді көрінеді. Яғни жалпы журналистикаға қызығушылығым, тікелей қызығушылығым кейінірек бір 8-ші сыныптан ба басталды. Бірақ оған дейін де бір жаңағы әсерлер, жаңағы қызығушылықтар себеп болды ғой деп ойлаймын. Бір Алланың бір енді сіздің бойыңызға берген бір өзінше бір ерекшелігі, қабілет деп айтуға болады ғой енді. Жалпы енді мынау енді осы сөзге жақын қазақ, сөзге жақын жастар енді қайсысы болса да осы Алматыда соның ішінде мына қазудың жұрпағын жағалайтыны белгілі ғой енді. Сізде сол сол осы қара шаңырақты, қазақ журналистикасының қара шаңырағы деп айтуға болады. Соны тәмамдадыңыз. Осы енді осы жерде алған өзіңіздің дәріс, сізге өзіңіздің дәріс берген ұстаздарыңыз жөнінде ой сабақтай отырсаңыз. Иә, мен жаңа 8-ші сыныптан бастап журналистикаға шындап қызыға бастадым дедім ғой. Оған себеп сол кездегі Ленинский жас газеті еді. Бір себеп болған. Қазіргі атырасылашы ғой, енді ол кезде енді Жарылқап Бейсенбаев ағамыз бар, Несіп Жүнісбаев ағамыз бар, Сапарбай Парманқұл, Бауыржан Омаров деген секілді, Қайнар Олжай, сол кісілердің мақалаларын қызыға оқитынбыз. Басқа да газет журналдардағы журналистердің аты жөнін жаттап жүретінбіз. Ол кезде тек бір ғана республикалық арна бар. Ол кездегі тележурналистерден гөрі кейде ойлап отырмын, сол газет журналистері көбірек танымал болды ма деп ойлаймын. Жалпы оқып жүрген адамға. Сөйтіп осы кісілердей жазсам, осы кісілердей болсам деп бір журналистика факультеті бар деген өзі білмеймін. Жалпы осы филология ма, сондай оқу орындарына барсам деп ойлап жүрдім. Кейін-кейін әлгі газет журналдың соңғы беттерінде хабарландырулар шығады, осындай факультет, осындай мамандық оқуға шақырады деген секілді. Кейін біліп сонда бардық қой. Соның кейін сол біз мектепте оқып жүрген кезде Несіп Жүнісбай ағамыздың «Футболмен тыныстаған Испания» деген кітабы шықты. 82-ші жылғы Испанияда өткен әлем чемпионаты туралы, бірақ ол жерде өзіңіз де жақсы білетін шығарсыз, тек футбол ғана емес, жалпы сол ел туралы, елдің дәстүрі туралы, елдің жалпы ерекшелігі туралы көтергендер ғой енді, иә. Жан-жақты мәлімет беретін бір керемет кітап болды. Оны біздің ауылда көрші қолаң достарымыз бар, ағаларымыз бар. Таласа тармаса кәдімгі кітаптың тоз-тоз болғанша оқыдық, бірімізден біріміз алып. Бір жағы журналистикаға қызығуыма сол кітапта, сол Несағын Рызғандардай себеп болды. Онда мектептегідей емес, мүлде басқаша деңгейдегі білімдің, мүлде басқаша деңгейдегі дәрістің бар екенінде көзім жете түсті. Журналистика факультетінде оқыған қыз-жігіттер бәрі жақсы біледі. Теориялық дайындық, теориялық сабақпен бірге ол кәдімгі тәжірибелік сипаты қатар жүру керек. Сондықтан екінші курстан бастап бізді газет журналдарға жібере бастады. Мақала жаздырып, соның кейін тәжірибеден өткізуге жіберіп, сөйтіп-сөйтіп араласа бастадық. Кәдімгі Жібек жолы 50 дейтін 9 қабатты түгел редакцияға, 9 қабатты түгел редакция, газет журналдар. Қайнап жататын еді ғой, ол кездегі тірлік енді бүкіл. Журналистер бір-бірімен араласып, құрбасып жататын еді. Шаңыраққа біреуіне мақала апарсақ, қалғанда түгел аралап шығып, сыртынан ғана білетін адамдарды жақыннан көріп, танысып, білісіп, сөйтіп-сөйтіп араласып кеттік журналистика әлеміне. Енді мынау тілі шұрайлы, ойы жүйелі де шымыр, шебер журналистер тәрбиелеу ол мектеп қабырғасынан жалпы бастала ма, әлде жаңағы сол өзіңіз оқыған жаңа университетте жалғаса ма, жалпы университетте бір қалыптастыруға бола ма? Бәлкім бұл енді жаңағы сіз мына журналистің алғаш бір еңбек жолын бастайтын ақпарат құралынан кәдімгі сол кезден қалыптасқан, бұл жалпы өзіңіздің өмір тәжірибеңізден осы сұраққа сіз қалай жауап бересіз? Жалпы шебер журналист тәрбиелеу, біз қалай тәрбиелеудің жолдары өз қандай? Әлде бұл біз бір жаратушыдан берілетін, бір адамның бойына беретін бір табиғи қабілет пе бір? Осы журналистикаға қатысты жалпымыз. Адамның өз бойында да бір қабілет болу керек сияқты. Ең бастысы жағы байқампаздық. Мысалы, баспасөз мәслихатына барады журналист.
әсіресе мынау ресми орындар, мемлекеттік қызмет, немесе бір әкімдікте ере өткізетін баспасөз мәслихатына барады. Ол жерде әңгіме ресми түрде жүреді. Әрине. Оны кейбір журналистер бас жағына қатысып, бардым, қатыстым. Әлгі баспасөз релизі бар қолымда, пресс-релиз дейді. Яғни соның төңірегінде ақпарат жазып шығамын дейді де кетіп қалады. Мен кейде жас журналистерге айтамын, соңына дейін болсаң, сол жерден басқа бір мәселені, басқа бір тақырыптың ұштығы шығады. Өйткені қанша ресми басталса да, ол әңгіменің соңы бәрібір адам ашылады. Баспасөз мәслихатын беріп отырған адам да еркінсиді, журналистер де бас жағында ресми сұрақ қойғанмен соңында ашық әңгімеге көшуі мүмкін. Сондай кездерде адам өзінің бір шынайы ойын айтады, шын келбетін көрсетеді. Не болса, бұрын ашық айтпаған нәрселерін айтып қалуы мүмкін деген секілді. Ондай көп мысалдар болды өзінің басында. Соның кейін соны мысал келтіріп айтамын. Ал енді бұл адамның өз бойында болуы керек дедік бір қабілет. Бірақ оны ары қарай дамытып ұштау керек болады. Бұл кезде ұстаздардың рөлі өте күшті деп ойлаймын. Бұл енді факультеттегі болсын, жалпы журналистің барып қызмет істеп бастаған, енді кіріскен жеріндегі тәжірибелі журналистерден болсын, бір бағыт-бағдар керек. Өйткені бойында қанша талант болса да, ұмтылыс болса да, сол бойдағы қабілетті дұрыс бағытқа нұсқай білу, ол шебердің нағыз ұстаздың қолынан келеді деп ойлаймын. Бізде қабілеті бар, жазуы жақсы, бірақ тақырыбын таба алмай жүрген журналистер кездеседі. Немесе әр тақырыпты бір шалып, өзінің бойындағы күшті бекерге шашыратып алып жүрген бауырларымыз бар. Міне осы жерде жаңағы бас редактордың, ұстаздың орны білінеді деп ойлаймын. Енді сіздің өзіңізді спортпен, жаңа өнер тақырыбына, мәдениет тақырыбына бейімділігіңізді байқаймыз. Журналистің жан-жақтылығы белгілі бір тақырыпта бір терең жазуға бір кедергі жасамай ма? Негізі осындай пікір бар. Журналист белгілі бір салаға маманданған дұрыс. Менің ойымша бұл адамның өзіне байланысты сияқты, журналистің өзіне. Егер екі тақырыпта оң жамасында келсе, неге қатар жазбасқа, қатар қалам сілтемеске? Мына өзім спорт тақырыбында жазғанда, өте көп жаздым деп айта алмаймын. Өзімді жалпы мына Несіп ағамыз бар, Қыдырбек Ісбеков ағамыз бар, Дүрәлі Дүйсебаев, қазіргілерден мысалы Есей Жеңісұлы деген бауырларымыз бар. Солар сияқты мен өзімді таза спорт журналисі деп есептей алмаймын. Кезінде рас армандадым спорт журналисі болуды. Несіп ағам секілді әлем чемпионатына, олимпиадаға баруды, сол жақтан керемет репортаждар жазып, кітап шығаруды армандадым. Бірақ соның соңында бір түбегейлі мақсат түрде түспеген секілдімін. Мен журналистика факультетін бітіргеннен кейін Ақжүлкен журналында, Ана тілі газетінде, содан кейін әлгі бірте-бірте жалғасып кете берді, Жас алаш, жас қазақ деген секілді. Мен жалпы журналистиканың әлгі қайнаған ортасына түсіп кеттім да, салалық спорт журналистикасына түбегейлі кірісе қоймадым. Бірақ өзім о баста тіл тақырыбы, тарихқа қызықтым. Тарих болғанда ежелгі тарих, соның кейін тілдердің пайда болуы, тілдердің тармақталып бөлінуі, мысалы түркі тілі дейміз, ол қалай тармақталып бөлінеді, қай тілдер қай тармаққа жатады, қай бұтаққа жатады деген секілді. Тек түркі тілдері ғана емес, басқа әлем тілдері қалай. Өзім сол тарихқа қызыққаннан кейін сол салада да біраз ізденіп көрдім. Бірақ газетте кәдімгі қайнаған қалың жұмыс ортасында жүргеннен кейін ол зерттеулер мысалы толық жүзеге аспай қалды, бірақ әлде ойларым бар сол бағытта іздену. Мысалы өзіңіз енді жаңа айттыңыз ғой, Ленин жастарда қызмет еттіңіз деп, одан кейін енді мынау жас қазаққа келдіңіз кезінде, сол жас қазақ кезінде өзіңіз істеген жас қазақ өзінің бір тақырыбының алуандығымен болсын, бір өзекті мәселелерді батыл жан жақты бір көтерумен бір оқырмандардың жүрегін баурап алған еді енді. Осының сыры жалпы осы сол кезде ең бір оқылатын басылымдардың бірі болды деп ойлаймыз біз. Жас қазақта сол кезде енді өзіңіз басқа да жігіттермен бірге кәдімгі бір сол жалғыз енді бір топ журналист сол кезде кәдімгідей өздерінің бір қолтаң әрқайсысының өзінің бір
қолтаңбасы болды. Сол жас қазақтың осындай жаңағы оқырман арасында үлкен беделге ие болуының негізгі себебі неде деп ойлайсыз? Енді бір себебі жақсы құрамның жинақталғанында шығар деп ойлаймын. Енді Талғат Ешенұлы бұрын жазғышта бірге қызмет еттік. Журналистикада жақсы жазып жүрген, көп жазып жүрген, жақсы көрініп жүрген жігіттер жинады. Әдебиет бөлімінде Әмірхан Балқыбекті алып келді. Ол сол кезде Қазақ радиосында ең жұмысқа тұрып отыр екен, соған қарамастан келісіп, сөйлесіп, көндіріп алып келді. Гүлзат Нұрмолдақызы экономика тақырыбында жазып жүрген журналист, оны шақырды. Мен бар, Жанарбек Әшімжан, Есей Жеңісұлы, Еренғайып Қуатайұлы. Сол сияқты әр салада журналистиканың, әр тақырыпта көрініп жүрген жақсы жігіттерді жинады. Бір жағы сол шебер ұжымның жасақталуында болуы мүмкін бір себеп. Содан кейін сол кезде журналистикада бір алтын аралық дейміз ба, алтын орта дейміз ба, бір тең орта дейміз ба, көзқарастардың сондай бір деңгейі жоққа тән еді. Не үкіметті бас салып сынайды, мысалы оппозициялық газеттер, не кемшіліктің бәрін жоқ секілді көз жұма қарап, тек болып жатқан дұрыс бағытты ғана жазып отырды. Яғни екеуі екі түрлі елде өмір сүріп жатқан сияқты. Жас қазақтың оқырманға көбірек ұнауының, жақсы оқылуының бір себебі сол бір алтын ордасына ұстауға тырысқаны да шығар деп ойлаймын. Өйткені кемшіліктері де айтылды, бірақ ол кемшіліктер бір сүйсініп, рахаттанып, осы кемшілікті мен бірінші айқап қойдым деп емес, осы кемшіліктер неге бұлай болды, жанашырлықпен жазу түпкілікті себебі неде еді, оны қалай жоюға болады деген секілді бір жанашырлықпен, тілеулестікпенен жазылды. Ал енді жақсы жағымызды әрине ешкім тартып алмайды, ол жақсы жағымыз да жазылды, елдің қоғамның ішіндегі жақсы жаңалықтар да жазылды. Содан кейін бізде бір журналистикада ол кезде де болды, қазір де басым ғой, әлгі ат үсті жазу. Яғни бір оқиға болды, қалай болғанын жазады да қояды. Оның түпкі себебіне үңілмейді, сараптамайды. Сол кезде де сондай бір сүртік көзқарас, жеңіл жазып, газетте тез өткізіп қою ғана болып тұрды. Жас қазақ соны сәл толығырақ астарына үңіліп, терегірек жазуымен ерекшеленді ғой деп ойлаймын. Бәрекелді, енді мынау қазір бір сенсация деген, бір рейтинг қуу деген мәселе шықты. Енді мысалы жалт етпе, кәдімгі бір сәттік, бір жадағай жануынан сөнуі тез дүниелерді бір жазу арқылы біз мына көрерменіміздің, оқырманымыздың талғамын түсіріп алған жоқпыз ба? Әрине, түсіріп алдық. Енді бұл қалай тоқтайды, бұған қалай тосқауыл қоямыз, мен бұны әлі білмеймін. Газеттерде әйтеуір сәлде болсын талғам бар, сәлде болсын бір шектен шықпайтындай әдеп бар. Салмақтылық бар дейсіз ғой. Ал енді мына интернет сайттарда бұл өте адам төзгісіз жағдайға жетті деуге болады. Жұлдыз дегенде әдетте енді мынау жұлдыз деп жатамыз, тұлға деп жатамыз, сондай деген кезде бүгінгі ұрпақтың көз алдына жаңағы алдымен енді мына әншілеріміздің, спортшыларымыз келетіні белгілі енді. Әрине біз енді әншілер мен спортшыларға ешқандай бір қарсылығымыз жоқ енді олардың жаңағы осы ақпарат құралдарынан көрінуіне. Дегенмен енді біздің еліміздің дамуына, жалпы адамзаттың ілгерілеуіне бір үлес қосып жатқан басқа да ғылым, білім деген бар, мысалы ғалымдарымыз бар. Осы білім саласында жүрген үлкен кәдімгі ұстаздарымыз, оқытушыларымыз бар, құрылысшылар бар деп керек болсаңыз, басқа да салалар көп қой енді. Жалпы осыны бір насихаттау жағы, сол жаңа ғалымдарды, ұстаздарды, мықты кәдімгі құрылысшыларды дейміз енді, басқа да салалардың өкілдерін насихаттау жағы бір кемшін түсіп жатқан сияқты. Осы ақпарат құралдары осыған бір көңілді, бір жеткілікті деңгейде бөлмей жатқан сияқты. Иә, ол рас. Мемлекет араларда, мысалы Қазақстан ұлттық болсын, сосын өздеріңізде астанада да болсын, жекелеген адамдардың қоғамда жасап жатқан бір жақсы істері, ізгі амалдары, содан кейін ешкімнен көмек сұрамай өзі туған жеріне, ауылына, я болмаса
мұқтаж жандарға көмектесіп жатқан көп адамдар туралы ақпараттар, мақалалар, сюжеттер беріліп жатады. Бірақ ол өте аз. Біз жаңағы руханият рейтингінде өлшенбейді ғой. Қазақтың көбі ауылда. Қазақ не көреді, қазақ неге қызығады, қазақ нені оқысы келеді. Бұл арнайы зерттеуге қажет ететін нәрсе. Осы жерде тағы бір сұрақ бар. Мысалы, ғылымның өзі қолданбалы ғылым және іргелі ғылым деп екіге бөлінеді. Осы жерде жаңағы руханиятымыз, руханиятқа жалпы руханиятты ойлау, руханият мәселесін көтеру жалпы ақпарат құралдарында осы іргелі ғылымның осы соған көбірек ұқсайтын сияқты. Өйткені ол өзінің жаңағы несін, пайдасын бірден көрсетпейді әрине. Ол жылдардан кейін, ондаған жылдардан кейін өзінің бір нәтижесін беруі мүмкін. Бұлар тез нәтиже бермейді. Бұның көрсеткіші, бұның қорытындысы тез уақытта шықпайды. Бұл арада жылдар өтіп, тіпті ұрпақ ауысып болғаннан кейін барып көрінуі мүмкін. Проза жанрында да қалам тербеп жүрсіз. Осы ғаламторға кіріп сіздің мұңлық деген, эмагенттегі махаббат деген әңгімелеріңізді оқып шықтық. Жалпы осы әңгімелерге тақырыпты сіз қайдан аласыз өзіңіз? Негізінде енді осы қоғамда өмір сүргеннен кейін адамдармен араласасыз, жан-жағыңызға қарайсыз, адамдармен пікірлесесіз. Кейде өзіңіздің ойыңызда жоқ нәрсені басқа біреу айтып отырады деген секілді. Содан кейін баспасөз деген мәселелер бар. Жаңағы эмигранттегі махаббат деген әңгімені мен Жас Қазақ газетінен шағын ақпарат оқыдым. Бір жас бала осы Алматыда ешкімі жоқ, бала кезінен өз ғана өмір сүріп, бір анасы ма, әлде бір туысқан әпкесі ғана ма асыраған. Өзімен өзі. Ана кісі жұмысқа кетеді, кешке дейін жүреді. Бұған тек бас жағында DVD ойнатқыш болды ғой бұрын біз. Сондай беріп қойған. Тек қана мультфильм көріп, диск көріп, кино көріп қана отырады жалғыз өзі. Содан кейін есейе келіп оған компьютер береді. Компьютерде бұл әлеуметтік желіге кіреді, адамдармен танысады. Әлеуметтік желіде белсенділігі жақсы, бірақ қасында адаммен сөйлесе алмайды. Яғни ұзақ уақыт адам сөйлемеген кезде, сөйлеспеген кезде, бірте-бірте сөйлеу қызметіне жауап беретін мүшелер әлгі тот басып қалады ғой, темірді қозғалмаған. Сол секілді қимылдан, қозғалыстан қалады екен. Осы туралы бір психологтың шағын пікірін оқыдым да, осының негізінде эмигранттық махаббат деген әңгіме дүниеге келді. Оған әрине өзім куә болған, көрген біраз нәрселер қосылды, бірақ негізгі ядросы идеясы. Сол баспасөзден алдым. Сәкен мырза, енді сіз бала кезіңізде жаңа айттыңыз ғой, көп армандадым, біраз ағаларымызға еліктедім деп. Енді сол армандарыңыз ішінде орындалғандары қайсы, жүзеге аспай қалғандары қандай? Журналист болсам деген арманым орындалды. Журналистика факультетіне түстім, журналист болдым. Сосын сол армандап таныссам, көрсем, білсем деген қазақтың белгілі тұлғаларыменен осы журналист қызметі арқылы, сұхбаттасу арқылы танысып, білісіп, дәмдес ұстас болдың сәт түсті. Енді орын алмай қалған арманым несі бағам секілді әлем чемпионатына барғаным жоқ, олимпиадаға барғаным жоқ. Үнемі 4 жыл сайын осындай бір үлкен доданың мерзімі келген кезде, соған жақындағанда бір тәп-тәуір пландар болып жатады, жоспарлар. Кейбір дос-жар азаматтарменен. Бірақ әзірге жүзеге асқан жоқ. Бірақ әлде ойымда бар. Әлем чемпионатына немесе олимпиадаға, немесе Еуропа чемпионатына барып қайту, сол туралы жазу ойымда бар. Бармасам да, көрмесем де өзім зерттедім, іздедім. Ол кезде интернет те жоқ, 90 жылдардың басынан бастап, көбінесе Мәскеуден шығатын газет журналдар, бір альманақтар іздеп тауып кітапханалардан осы футболдан әлем чемпионатын сонау 1930 жылғы бірінші әлем чемпионатынан бастап, кешегі өткен чемпионатқа дейінгі бүкіл тарихын құрастырып шықтым. Енді ол өзім жазып шықтым деп айтуға келмейтін шығар, бірақ соның бәрін құрастырып, түзіп шықтым. Ала доптың аламаны деп аталатын. Енді мынау журналистиканың төңірегінде бір үнемі мынандай бір екі пікір текетірес жатады. Біреуі енді журналистика өте салихалы болу керек, салмақты болу керек, мағыналы, елге тәрбие беретін кәдімгі тәрбие құралы болу керек деген. Екінші пікір айтады, ол
журналист ең ал, не баспасөз ең алдымен әзірше мерзімдік басылым ең алдымен оқырманға күнделікті мынау болып жатқан дүниелерді жаңалықты тезірек жылдам және қысқа да қысқа кәдімгі жеткізіліп отыру керек дейді. Яғни бір баспасөзді баспасөздегі дүниелерді кәдімгі көркемдей берудің бір еш қажеті жоқ деген тек пікір бар. Сіз не дейсіз? Мен қызық болғанда осы екі пікірді қолдаймын. Енді ол сол күнде шығатын газеттер бар бізде. Оларға жаңағы ақпараттық жеделдік. Кеше болған, түнде болған, кешке болған оқиғаны не болмаса, жағдайды, мәселені, айтылған әңгімені дер кезінде беруге тырысушылық. Әпрәсілік дейміз ғой. Солай болу керек деп ойлаймын күнделік шығатын газетке. Енді апталық газеттер бар бізде. Апталық газеттер бар. Содан кейін күнделік шығатын газет тек ақпараттың шектеліп отырмайды ғой. Оның үстінде бір ой түйткен мақала болады, бір сараптамалық дүние болады, сұхбат болады, немесе бір үлкен мәселе қозғаған публицистикалық дүние болады. Яғни екі жақты да алып жүруге болады деп ойлаймын баспасөзде. Бізде қазір керісінше сол көсімсөз сирек біткен сияқты көрінеді. Яғни мәселе көтеретін, басқалар байқамай жүрген кейбір мәселелерді қозғайтын, басқалар айтсам айтпасам да жүрген нәрсені айтатын ашық. Сондай көсімсөз қазір керісінше сирек біткен сияқты көрінеді. Ал енді ақпарат көп, ағыл тегіл. Оның бәрін бірдей талғамсыз, татусыз бере салуға таға болмайды. Жеделдікті бір қасаңдықпен шатастыруға болмайды ғой. Иә. Жеделдікті бір қасаңдық деген бар. Яғни бір тілдің де бір кішкене бір өзінің бір ұтымдылығы болу керек деп ойлаймын мен. Мына баспасөз газет тек ақпараттан тұратын болса, онда жаңа талап тұрып шығар, бірінші талап. Бірақ 4 беттік газет болса да, 6 беттік газет болса да, тек қана ақпараттан тұрмайды ғой, сондықтан. Осы жерде кеменің екі басын қатар ұстап жүруге тырысу керек шығар деп ойлаймын. Бірақ бізде қазір мына телевидение, радио, сосын сайттар, порталдар көбейіп, оқырманды көбейіп келе жатыр. Бұл жағынан газет енді ақпаратты тез беру жағынан оларға бәрібір бәсекелес бола алмайды. Енді газеттер сол мәселені таратып, себебін тауып, түпкі мәніне үңіліп, сараптап жасаса болады. Ал енді ақпаратты тез беру жағынан жаңағы электронды ақпарат құралдары бәрібір алда. Сәкен мырза, енді сіз енді мынау мұсылманның бесінші парызын алатын қажылықты өтеп қайттыңыз енді. Адам баласының жалпы дүниетанымын, жан дүниесін өзгертетін осы бір керемет сапардан сіз қандай әсермен оралдыңыз, не түйіп қайттыңыз? Ол жерге барып тұрып, әлгі Арафатта дұға тілеп тұрып, Минада 150 адам бір үлкен шатырда бәрің бір бірдей тең дос жолдас бауыр боп тіпті кім қайдан қай жерден екеніне қарамастан пікірлес сұхбаттас болған керемет кезеңдер. Мұздалифадағы кәдімгі ашық далада жұлдызды аспанның астында бір ғана жамылғыменен қанша мың адамның жатқанын көріп бәрінің бір ниет бір тілек біріктіріп тұрғанын көріп адам таңғалмасқа, риза болмасқа ешқандай лажық жоқ. Қайтар кезде бір ақсақал кісіміз айтып еді. Мәселе қажылыққа барғанға дейін сен кім болдың? Негіз онда емес. Сен қажылықтан аттанғаннан кейін кім боласың? Сол деңгейде қаласың ба? Ең үлкен мәселе сол деп. Қайтқан кезде дейді. Барып қайтқаннан кейін. Енді осы бір ғажайып сапар сізді бір қаншалықты өзгертті? Өзгердіңіз бе деген бір сұрақ бар. Енді оны жан жағымдағы араласқан, білісқен адамдар көбірек байқайтын шығар. Енді өзімнің ойымды айтайын. Өзгердім. Өмірге болсын, жан жағымдағы адамдарға болсын, өзімнің жұмысыма, ісіме болсын. Бұрынғыдан да бір құрметпен, мейіріммен қарай бастаған секілдімін. Сосын адамның бойындағы бір жауапкершілікті нықтай түсетін секілді көрінді. Оған дейін де өмірге тым жеңіл қарадым дей алмаймын, бірақ бұл адамға бір қосымша жауапкершілік жүктейтін, қосымша міндет жүктейтін, соның кейін
өзімді кез келген ортада бір еркін сезінетіндей, ойың таза, санаң тұнық болғаннан кейін болу керек. Сондай бір жақсы өзгерістерді байқаймын өзімнен. Сәкен мырза, енді мынау маған алда қызықты әңгімеңіз үшін сізге үлкен алғысымызды білдіреміз енді. Алла сізге күш-қуат берсін, шығармашылық табыс тілейміз. Көп рахмет. Құрметті көрермен, осымен бүгінгі хабарымыз өзінің мәресіне жетті. Бүгін студиямызда қонақта болған белгілі журналист, публицист Сәкен Сыбанбай. Еліміз тыныш, еңсеміз биік болғай ағайын.